Сәлеметсіздер ме, кітап сүйер қауым. Біздің Goodreads KZ подкастына қош келдіңіздер. Осы ақпан айының талқылаған кітабы Бердібек Соқпақбаевтың «Өлгендер қайтып келмейді» кітабы. Кітап өзі 3 бөлімнен тұрады. Және де басты кейіпкері Еркін Мамырбаев. Еркін Мамырбаевтың балалық шағынан бастап, ересекке дейін, бозбалалық шағына дейін көрген шытырман оқиғалар туралы. Жалпы бұл подкастта өзіміздің ойымызбен бөлісеміз, қандай кітаптан не түйдік, соны айтамыз. Сәуле ханымнан бастайық. Сәлеметсіздер ме? Біз бұл жерде қазір Еркіннің көзқарасымен жазылған романды қысқаша талдау жүргізбекпіз. Қайырлы күн, достар. Менің бұл кітап жайлы ең басты кейіпкеріміз Еркін. Еркіннің жаңағы мінезі жайлы, жаңағы өзінің өміріне деген қарым-қатынасы туралы менің ой түйгенім. Айта кететін болсақ, бұл жердегі Еркіннің кішкентай кезінен бастап мінезінің агрессивный дейді ғой, қазақша айтқанда қызба мінезді, сол қызба мінезінің арқасында өзінің анасына зияны тиюі, және де қыздарға деген өзінің махаббатына деп өзінің махаббаты туралы айтылғанымен, бірақ өзінің махаббатының берік еместігін көрсетеді бұл жерде. Және Ғалияға деген всегда оның үнемі Ғалияны кінәлауы, және ол жерде мысалға өзі бір жылға жоқ болып кетіп, кейін қыз басқа біреумен көңіл қосқанда ол қызды кінәлауы. Сол кезде амалын тапса қар жанар деген жаңағы өзім айтып кеткенде сондай сөз бар. Сол кезде де хат беретін жағдай болды, бірақ ол өзі қызға ескертпеді. Бірақ соның өзінде басқа біреумен қыз көңіл қосқанда оған өкпелеуі. И бұл кітаптың соңына дейін ол жігіт сол қызға өкпелеп, өкпесі бары. Және де бұл жерде жаңағы Еркіннің мінезі, жаңағы өмірге деген өзінің көзқарасы, менің ойымша бұл қазіргі заманда да, қазіргі өмірде де болып жатқан жағдай, ештеңе өзгерген жоқ. Бірақ енді қазір кесе просто заман дамыды деген, технология дамыды деген ғана болмаса, шындығына келгенде әлі күнге дейін ер адамдардың мінезінің жаңағы өмірге деген көзқарасының өзгермегендігін түсіндім мен шындығына келгенде. Солай менің ойым. Баршаңызға қайырлы күн. Яғни мен біріншіден қазір Еркінге келмес бұрын жаңағы тақырыбының өзі тоқталғым келіп тұр. Неліктен автор бұндай тақырып таңдады? Неліктен өлгендер қайтып келмейді? Жаңағы бұл жерде жаңағы көбінесе оқырман қауымға еліктіріп алып кететін нәрсе, бұл жерде мен ойлаймын тақырып деп. Тақырыбына қарап жаңағы адамдар оқығысы келетін секілді. Бірақ та шығарманың соңына келген кезде бір түсінік пайда болады. Менің өзімде сондай түсінік пайда болды. Жаңағы бұл жерде Еркіннің қайтып келмес арман мақсаты, мұрасы, жаңағы орындалмай кеткен бір ішінде қалып кеткен армандары. Жаңағы ол жазушы болуды армандады, жаңағы бірақ енді оған әлі де жете алған жоқ. Сосын жаңағы тағы да одан басқа соғыс басталмай тұрып көптеген бір арман мақсаттары бар еді, жаңағы соған жете алмай кеткен, жаңағы жастықтың жалында қалып кеткен бір армандар бар еді, соған қол жеткізе алмағандығы деп білдім. Жаңағы енді Рабиға айтып кеткендей, айтты ғой, жаңағы балалық шағынан бастап бозбалалық шағына дейін, жаңағы сол кезден бастап басынан енді түрлі жағдайлар өтті, жаңағы ауыр хал жағдайға түсті. Сосын жаңағы бұл шығарманың жаңағы тақырыбын автор өте бір әдемі қойған деп есептеймін. Өлгендер қайтып келмейді деп. Яғни бұл жерде бір адам баласы туралы емес, жаңағы бір адамның ішіндегі өзінің бір арманына жете алмаған, яғни сол арман қиялда қалып кеткендігі туралы айтылатын секілді. Сосын Еркін кейіпкерінің өзіне келетін болсақ, жаңағы Еркін, енді қазақи образдағы ер адамның жаңағы психологиялық портреті жақсы ашылған. Бұл жерде жаңағы енді бір қызға ғашық болады қатты. Сосын жаңағы сол кейіпкердің аты Ғалия, сол Ғалия деген кейіпкерге қатты ғашық болады. Жаңағы сол ғашық болғаннан енді
өмірінде түрлі жағдайлар орын алғандықтан сол ғашығына қол жеткізе алмай кетеді. Сосын осы еркіннің жаңағы қалай айтсам болады, қазіргі біздің мысалға 21 ғасырдағы қазақ қоғамының ер адамдардың да енді образы ашылған секілді. Жаңағы бұл жерде автор, бұл жерде кейіпкер мысалға енді көп емес, бір 5-6 кейіпкерді бас ретінде алып жүреді автор. Бірақ та жаңағы адамдардың жаңағы өмірде де әлі де сондай адамдар бар, жаңағы атақты, даңқты көтере алмайтын адамдар бар. Жаңағы еркін соның жаңағы немесіне қалай айтсам болады, еркін солардың бір кесірінен жаңағы сондай бір қиындықтарға тап болады. Сосын жаңағы адамның ашу дұшпан, ақыл дос деп айтамыз ғой, сондай бір немен тез шешім қабылдамай, жаңағы бір ақылмен, сабырмен шешім қабылдауды үйрететін бір шығармалардың бірі деп айтар едім. Жалпы осы. Еркежан өте жақсы айтты. Бұл жерде менің ойымша бұл роман негізінде соғыс басталмай тұрып басталады да. Негізінде көп адамдардың армандары соғыс басталғаннан кейін күрт басқа бағытқа өзгеріп кеткен сияқты болып көрінеді. Сондықтан маған бұл роман жаңағы екі одай ой туғызады. Екі жақты ой туғызады. Соғыстың себепкер болуы, адамдардың тағдырының сондай ауыр жағдайға қарамастан, сол заманның ауыр жағдайына қарамастан, әртүрлі жаңағы проблемалардан, мәселелерден өздігінше шығулары. Қайткен күнде де өмірлерін жалғастыру керек, қиыншылыққа қарамастан да. Бұл жерде, бұл романдағы маған өте ұнамды кейіпкер бұл еркіннің жеңгесі, жалғыз жеңгесі. Себебі ол жеңгесі сол бір жыл тұрмыс құрғандарына, Сәрсенбек ағасы екеуінің тұрмыс құрғандарына 1 жыл болады. Содан кейін сразу Ұлы Отан соғысы басталып кетеді. Ханша өзі жалғыз қалып содан кейін Сәрсенбектен мүлде хабар келмейді. Не ол Сәрсенбектің өлгені де белгісіз, немесе ол басқа жақта қалып қалды. Тағдыры беймәлім, немен аяқталғаны. Соған қарамастан қазақтың батыр әйелдерінің бір кейіпкері ретінде есептеймін. Себебі ол сол өзінің құрған, Сәрсенбекпен құрған ошағының сөндірмей, өзінің Сәрсенбектің анасын өмірден өткенге дейін бағып қағып, жанында болып, сол кісі өмірден өткеннен кейін ғана еркіннен қайын інісінен рұқсат сұрау арқылы, өзіне бостандық сұрау арқылы, яғни өз жөнімен кетеді. Осы кейіпкер маған өте жылы кейіпкер болып есептеледі. Себебі ал енді еркіннің өзінің мысалы жеке өзінің кейіпкер ретінде маған эгоистік мінезі қалыптасқан, тез ойлайтын, тез шешім жасайтын, сол тез ойлап, тез шешім жасаған салдарынан әртүрлі жағдайларға ұшырап, 2 рет сотталғандығы жайында баяндалады. Бірақ жақсы жағы да бар. Бірақ осындай қиыншылықтарына қарамастан, ол өзінің бала арманы жазушылық жаңағы мамандығын жоғары деңгейде жеткізіп, жаңағы өзінің белгілі бір деңгейіне жеткізіп, шығармалары жаңағы жарияланып, жақсы жазушы ретінде өмірін жаңағы жалғастырып жатады. Яғни орта семьялы болады, 2 бірдей баласынан айырылып қалады. Бірақ соған қарамастан мамандығына өзінің берік болады. Бірақ өзінің алғашқы ғашық болған қызына сәл
қалай айтсам болады, жаңағы дұрыс ниетпен қарамау дейміз ба, немесе өзінің балалық шағындағы махаббатының өзінің ойындағыдай болмай қалғаннан кейінгі бір өзінің бір сондай бала арманының дұрыс өз ойындағыдай қорытынды таппағаны жан дүниесіне өзінің жаңағы орта жасына дейін маза бермейтін сияқты болып көрінеді. Сондықтан бұл кітаптан аларымыз өте көп, және де қыз балаларының көбіне тағдырлары қазақи тәрбиеленген қыз балалардың жаңағы ұят болмасын, ел не дейді деген жаңағы шеңберден шықпай, сол шеңберден шықпағандықтан тағдырының күрт жақсы жаққа қарай, жаман жаққа қарай бұрылып кетуі, Ғалия деген кейіпкердің. Сол жағы кішкене ішіңді аштады. Жаңағы біздің бұл жердегі кейіпкеріміз Еркін туралы енді біздің жаңағы болған алдыңға дейін жаман жақтарында айтылды. Бұл жерде біз кейіпкерді жамандау мақсатында емес, енді бізге бірінші кезекте көрінген жаман қасиеттері сол болды. Бірақ Еркіннің жаңағы өзінің гордость дейді ғой, қалай еді қазақша, тәкаппарлығы, жаңағы қызба мінезінің арқасында ол сол мінезінің зияны мамасы мен анасы мен жеңгесіне тиді, өзіне де тиді, өзінің болашағына да қатты негізі зиянын келтірді. Бірақ ол сол мінездің арқасында ол талай нәрсеге де жетті. Оны біз екі жақтан да қарауымыз керек. Және бұл жерде бізде автор Бердібек Соқпақбаевтың енді берген кейіпкері осылай болып тұр. Және оның жаңағыда жақсы жаңағы тәкаппарлығының бір беткейлігінің арқасында, мысалға өзінің ақшасы жоқ бола тұра, бір үйден барып мысалы қол жайып ақша сұрамай, ол әйтеуір болсын үстінде киімін сатса да базарға барып ақша тауып үйге қайту болды мақсаты. Кейін және де ол жаңағы өзінің бұрынғы зиян тигізген Нұрәлінің содан көмек сұрағысы келмей, оның өзі жаяу қайтқан кездері де болды. Мысалға бір апталапты үйіне жету үшін далада қонса да, әйтеуір ақшасы жоқ болса да, суынан да, көшедегі біреуден әйтеуір қой бағып жүрген қойшы кісілерден де алсам да, әйтеуір үйіме өзім жетермін деп. Мысалға сондағы аяғындағы аяқ киімінің де мысалға нашар болды ол кезде, соны шешіп алып әйтеуір үйге өзім жетермін деген, ол өзінің жаңағы тәкаппарлық мінезі, бір беткейлігінің арқасында ол да өте жақсы тұсынан, мысалға сол мінезінің арқасында талай жаңағы оқуға қабылданатын кезінде де бір беткей болып тұрып алып, жаңағы жоғары емтихан ба, экзамен қабылдап отқан кісілерге де барып тұрып алып, сізде мынандай деп тұрып, жаңа ойының ашық айтуының арқасында ол өзінің болашағын құртқанымен деп, әйтеуір бір жағынан отбасын асырау үшін де жақсы мінезі жақсы жағынан да көрінді. Яғни біз бұл жерде Еркінді, авторды жамандау мақсатында емес, екі жағынан да салыстырып қарау мақсатында айтылып жатыр. Жаңағы сіздің сөзіңізге қосылам. Жаңағы Еркіннің өмірде сағы сынбай, екі рет түрмеге жаңағы келіп түссе де, мысалға өмір кезеген жаңағы құштарлығы өзгермей, мен жазушы боламын, жаңағы Сәуле айтып өткенде де жаңағы жазушы болды ғой, жаңағы мына газет журналға барып жаңағы өзінің материалдарын жариялайды, сосын жаңағы мына жаққа барып өткізеді, әйтеуір сонда деген оқуға түседі. Жаңағы ол басты мақсаты өмірдегі орындалды, бірақ кейін орындалса да, сосын жаңағы мұғалім болып сабақ береді. Мысалға жаңағы сол жерде бір ұнаған жері маған автордың жаңағы енді педагог болған кезде де андай өзінің бір жаман қыр-сырын көрсетпейді ғой балаларға. Ол тек ана өзінің сыртқы жеке өмірінде қалған кезде ғана көрсетеді. Жаңағы осындай бір ұнамды жақтары да бар. Еркіннің жағымсыз кейіпкер емес ол негізінде жаңағы ол мен ойлаймын жаңағы ол автор бізге жаңағы өмірде сондай, тағы да сөзімді қайталап өтейін, өмірде сондай адамдар бар. Жаңағы осының алдында сіз айтып өттіңіз ғой, тепе-теңдік болу керек деп. Жаңағы плюс жақтары да минус жақтары да ол өмір болған соң болу керек деп ойлаймын. Енді бұл шығарма жаңағы енді
енді бой жетіп келе жатқан қыз балалар оқу керек секілді, жаңағы жігіт таңдауда, өмірлік серік таңдауда жаңағы ер адамның прототипі дейді ғой, яғни мінезі, жаңағы құбылысы, сосын психологиялық портретін автор жақсы ашады. Жалпы осы. Негізі еркін кейіпкер, табанды жігіт, табандылығы мықты, әр нәрсеге қарамастан, мәселелер өмірінде қиындықтарға қарамастан жазушы болып қалыптасқан адам. Сосын кейін ол әрбір оқушысына деген жаңағы жан жүрегін түсініп, олардың өздерінің жаңағы мәселелерін, нені ойландыратынын түсініп, оны және тақпақ қылып шығарып жариялап та жүрді, иә? Оқушылардың жаңағы көмектесіп оқушыларға. Педагог ретінде керемет педагог деп есептеймін. Одан кейін жаңағы тек қана бір бізге ұнамаған жағы, жаңағы екінші жағы өзінің сүйген жаңағы Ғалия деген есімді қыздың жан дүниесін түсінбеу. Иә, жан дүниесін өзі жағынан бір жақтан ғана қарау. Жоқ, жаңа қосып кетсем, иә, жаңағы ол өзін сол жерде эгоист ретінде көрсетеді. Жаңа айтып отырмын ғой, психологиялық портреті деп қазіргі терминдер көп қой, инфантил деп айтады, избегающий тип привязанности, сосын жаңағы зейгарник эффектісі бар, дисплей немеді құбылмалығы бар, жаңағы, иә, жаңағы оның миында Ғалия ашық файл секілді сақталады да. Сосын жаңағы ол біледі, тұрмысқа шықты, болды, қолы жете алмайтынына көзі жетті, сосын барып ол жаңағы файл жабылды. Сосын ол жаңағы енді ол немеді, ол миына күш салғысы келмейтін секілді. Мысалы мен бұны психологиялық түрде зерттеп қарадым да, оқып, сосын ол ана миына неме салғысы келмейді, күш салғысы келмейді миына. Себебі жаңағы миы негативті қабылдағысы келмейді да, ол бірден жаңағы Ғалия дейді да, есінен шығып кетеді да, басқа қызға жаңағы көз салады. Ол жаңағы барлығы мен қазіргі таңда бізбен психологияда айтылған ғой. Сонымен мен зерттеп қарап көргем негізі. Сосын деген деп ойладым. Сондай жаңағы енді ер адамды таңдау кезінде өте жаңағы енді барлық қыр-сырына қарау керек. Жаңағы сіз айтып кеткен кезде, ол бір жыл бойы абақтыға қамалады, сонда жатады, бір жыл бойына жоқ болып кетеді, мүлдем хабар ошақсыз. Сосын ол айтады, неге мен мысалға менің жағдайым қиын болды, мен бір жыл қиналдым, жаңағы қара сумен қара нан ғана іштім, ал Ғалия мына жақта басқа жігітпен көңіл көтеріп жүр деп. Енді бұл жерде жаңағы автордың бір айтып кеткен нәрсесі көп болған ғой, негізі қалдырып кеткен. Сосын жаңағы ең аяқ жағында мен саған келіп тұрамын Ғалия дейді ғой. Сол жерде жаңағы ол мен оқыдым көп жерден, жаңағы бұл шығарма маған аяқсыз қалған секілді. Ал автор оны әр адам өзінше аяқтауға бір қалдырған секілді. Иә. Сондай берген секілді. Бірақ енді ондай болмаңыздар, еркек адамдар. Мен кішкене қосып кетсем. Негізінде осы кітапта жағымсыз кейіпкерлер аз, бірақ басты кейіпкер бізге кәдімгідей анти-үлгі болды. Яғни бұндай болмауымыз керек. Барлық нәрсені шешімді қабылдайтын болсақ, ақылға сараптап, ойлап, дұрыстап қабылдауымыз керек деген сияқты қасиеттерді үйрендік. Және де маған қатты ұнағаны, мен де сізбен келісемін, Қаныша кейіпкер. Жалпы қыздарға осы Қаныша деген кейіпкер ұнады, себебі ол қыз жаңағы орыс тілі әдебиетінен сабақ беретін мұғалім қыз, қаланың қызы, киінгені де өте күшті киінеді деп сөйтіп сипаттайды ғой, інісі еркін. Және де тағы да ұнағаны осы еркіннің жеңгесі туралы ойы. Былай жазады ғой, жаңағы күшті киінеді, өзін күшті салмақты ұстайды, басқа қыздардан ерекше, бірақ тіршілікке, яғни тұрмыс тіршілікке онша жоқ деген сияқты. Яғни тамақ жасауы да, жалпы үй жинауы да деген сияқты. Бірақ соған қарамастан осы Қаныша деген кейіпкер жаңағы өзінің жолдасының анасын, жаңағы сырқат кісіні бағып қағуы, сол ауылдың тіршілігіне сіңіп кетуі, және де ауыр тағдырына қарамастан мойымай ары қарай өзіне күш алып, жаңағы жаңа өмір бастауы кәдімгідей қуантады. Жалпы кітап маған өзіме өте қатты ұнады. Өте тез оқылады,
және де рахмет. Бұл кітаптағы ең жаңағы мына жолдары маған қатты әсер етті. Себебі әйел затын дейді жалпы нәзік деп атайды ғой. Бос сөз. Мықтының ең мықтысы, көнбісі әйелдер екеніне мен кіммен де дауласуға бармын деп Бердібек Соқпақбаев жазушы, әйгілі жазушы айтқандай, қазіргі заманда да ондай әйелдер өте көп. Жақсы, бұл біздің ең алғашқы подкасттарымыз, және де болашақта көп подкаст жасаймыз деген ойдамыз. Және де бүгін өлгендер қайтып келмейді, Бердібек Соқпақбаевтың өлгендер қайтып келмейді кітабын талқыладық. Рахмет сіздерге. Егер біздің кітап талқылау подкасты ұнаса, комментарийға жазып кетіңіздер, және де қандай кітапты талқылауымыз қажет, өздеріңіздің ұсыныстарыңызды ұсынсаңыздар жақсы болушы еді. Рахмет.